Бастық парат қарнау жұмысын жалғастырат. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Сидней шахарындағы ірі өндіріс кешен өртенді. Алдымен пластик жасайтын фабрикада тұтанған от көршілес ғимараттарға тиген. Жергілікті аппарат құралдарының хабарлауынша тілсіз жау 150 метрге дейін жайылған. Желден жеткен 25 өрт сөндіру тобы өпірімдеп жалының бетін қайтарды. Зардап шекендер туралы ақпарат жоқ, қазір өрттің себебі анықталып жатыр. Ал Бакуде дамхана өртеніп, үш адам опат болды. Қайғылы оқиға 4 қабатты тұрғын үйде болған. Ажал құшқандардың денесін өрт сөндірушілер тауып алған. Екеуі 36 және 29 жастағы ер азаматтар. Үшіншісінің жеке тұлғасы анықталып жатыр. Ал өрттің неден шыққаны әлі белгісіз. Иран билігі Кафсар деп аталатын әуе жойғыштарын шығара бастады. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Елдің қорғаныс министрлігінің өкілі Амир Хатамидің айтуынша, ұшақтар елдің әскери теңіз күштерінде пайдаланылады. Айта кеткен жөн, бұл Иран аймағында құрастырылған алғашқы ұшақ жойғыш әскери ұшақтардың 4-ші буынына жатады. Ол көп нысаналы радармен жабдықталған. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы басталғалы бері Алматы облысының кәсіпкерлеріне мемлекет тарапынан 30 миллиардтан астам теңге көлемінде қолдау көрсетілген. Нәтижесінде аймақта 7800 адамға жұмыс орны ашылды. Панфилов ауданы Қытаймен шекаралас өңірде орналасқан. Мұнда халыққа қызмет көрсету саласы мен туризм қарқынды даму үстінде. Былтыр кәсіпкерлікке 300 миллион теңге несие берілсе, үстіміздегі жылы 170 миллион теңгенің займдарына құжаттар рәсімделген. Ләйлә Итемова кәсіпкерлікке бұдан біраз жыл бұрын қадам басқан. Жеке автомектебі бар, табысы тәп-тәуір. Дегенмен көптен бері асханы мен кафе ашуды ойластырып жүретін. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы ол ниетін жүзеге асыруға тамаша себеп болды. Бүгінде оның дәмханасына келушілер көп. Алыс қалалардан туристтер келеді мына шекарамызға. Сол кезде осы жерге бізге кіріп тамақтанып кетеді. Өте риза болады. Мына балабақшада жеңілдетілген процентпен алынған қаражатқа салынған. Қазір мұндағы 7 топты 180 бала тәлім тәрбие алып жатыр. Тағы 30 балаға орын бар. Мектепке дейінгі бұл мекемеде дефектолог, логопед сияқты мамандар қызмет етеді. Жұмыс барысында озық әдістемелер қолданылады. Бүгінде бизнеске келу аса қиын емес, өйткені мемлекет тарапынан қолдау көп, дейді кәсіпкер Гүлнар Ақсубаева. Ол 160 миллион теңге несие алып, шипажайға жөндеу жұмыстарын жүргізген және Жаркентте сауда үйін салған. Очень ощутимое такое подспорье. Кәсіпкерлікті дамыту үшін халыққа мол ақпарат пен бағыт-бағдар беріп отыру керек. Несиені қайдан қалай алу керек деген сияқты. Сонда кәсіпкерлікке икемі бар адамдарда сенімділік пайда болады және өз істерін бастайды. Бұл жергілікті тұрғындар үшін де, қоғам үшін де пайдалы болады. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы басталғалы бері Алматы облысында 1200-ден астам жоба жүзеге асырылып, бұларға 30,5 миллиард теңге қаражат жұмсалған. Тілеуқабыл Мыңжасар, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан. Түркістан облысы білім саласындағы цифрландыру жүйесін республикада алғаш болып енгізді. Бұл туралы білім басқармасы басшысының орынбасары Ардақ Садықова мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл жүйе білім саласындағы ашықтық пен қолжетімділікке бағытталған. Биыл облыстағы 481 мектепке дейінгі білім беру ұйымына жолдама беру және кезекке қою осы жүйе аясында жүзеге асты. Бұл аймақтағы балабақшалардың 35% қамтиды. Жыл соңына дейін осы көрсеткішті 100% жеткізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар оқушыларды мектепке қабылдауда мектеп сайтын скезет портал арқылы жүзеге асырылады. Биыл аймақта осы жүйе арқылы 54751 оқушы электронды түрде бірінші сыныпқа қабылданған. Сондай-ақ облыстың барлық мектептеріне жұмыс сайтын скезет портал арқылы қатардағы қызметкерлер мен мұғалімдерді жұмысқа қабылдау жүйесі енгізіліп отыр. Бүгінде 837 адам осы жүйе арқылы жұмысқа орналасқан. Солардың бірі жас маман Жалғас Батырхан. Жалпы бұл цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша құрылған бұл жоба ақпараттың ашықтығы мен жариялығының негізінде жасалған бұл жобаны мен өте ұтқыр жоба деп есептеймін. Өйткені бұл сыбайлас жемқорлықтың алдын алады және жастардың бос жұмыс орындарын оңай табуына өте үлкен мүмкіндік береді. Және кадрлардың сапалы кадрларды бірден таңдап алуына бірден ықпал етеді деген сенімдемін. Бұл жерде қағида сіз қанша жоғары балл алған емес, деңгейді өту ғана.
Сіз 100 балл алсаңыз да, егер де сіз комиссияның талаптарына сай болмасаңыз, сіз өтемейсіз. Үйткен комиссияның сол күсінің шешімімен бұйрық шығарылады. Өскемендегі ішкі істер басқармасының жанынан миграциялық қызмет көрсететін жаңа орталық ашылды. Бұнда келушілер бір залдың ішінен шықпай-ақ барлық қажетті құжаттарын рәсімдей алады. Өйткені мұнда халыққа қызмет көрсету орталығы мен сақтандыру агенттіктерінің өкілдері, нотариус және медициналық бөлім мамандары орналасқан. Енді шетелге шығатын немесе осы аймаққа тізін салған азаматтар құжаттарын реттеу үшін қаланың әр бұрышына сабылмайтын болды. Мамандардың айтуынша, жыл басынан бері түрлі мемлекеттік қызметтер алу үшін көші-қон полициясына 50 мыңнан астам шетелдік азаматтар жүгініпті. Айта кету керек, елбасы биылғы жолдауында полиция жұмысын сервистік модельге көшіру қажеттігін ескерткен болатын. Чтобы оформить все документы на осуществление. Осыған дейін еңбек мигранттары өздеріне қажетті құжаттарды жинақтау мақсатында бір аптаға ойы сенделетін еді. Мысалы, емханадан керекті анықтаман алу үшін мекемеге барып жалып кезекке тұрып, біршама уақыт жоғалтатын. Қазір барлығы осы жерден бітеді. Ешқандай қарбалас жоқ. Шығыс Қазақстан облысы сот отырыстарын онлайн режимде өткізуді бастап кетті. Тың бастама өңірдегі Аягөз және Глубокое аудандарында сәтті жүзеге асырылып жатыр. Осылайша Шалғайдағы ауыл тұрғындары орталыққа сабылмай-ақ бейне байланыс арқылы отырысқа қатысып, оның барысын қадағалай алады. Бұл елбасының биылғы жолдауында айтқандай, сот жұмысына заманауи форматтар мен электронды сервистер енгізу туралы тапсырмасына сәйкес атқарылып жатқан шаралардың бір парасы. Облыстағы 63 мың тұрғыны бар Глубокое ауданында онлайн сот отырысы алғаш қолға алынды. Аудан орталығындағы сотта жылына 4 мыңға жуық іс қаралады екен. Енді бұл жердегі тұрғындардың қарбаласы азайып, олар үшін жайлы жағдай жасалды. Соттың жауап берушінің шағымданушылардың бәрін бір бейнеконференция байланыстырады. Осылайша Шалғайдағы ауыл тұрғындары ары-бері сенделмей-ақ сот барысын үйінде отырып онлайн түрде бақылайды. Ал ғаламторға қосылмағандар үшін жергілікті әкімдік ішінен арнайы кабинеттер жабдықталды. Мінеке мен қатысқан сот барысы бар болғаны 10 минут қана өтті. Ал егер мен оған аудан орталығына арнай келетін болсам, қаражатымда, уақытымда шығындалар еді. Шығыс Қазақстан облысында бүгінде 36 сот бар. Ол 10 қала мен 15 ауданға 752 елді мекенге қызмет көрсетеді. Қазір тек осының екеуінде ғана сот онлайн режимде жүру мүмкіндігіне ие. Нәтижесінде азаматтардың шығындары үнемделіп, әсіресе ауа райының қолайсыз жағдайында азаматтардың өз ауылында сот залына келуі жеңілдетілді. Соттың даламның шынайы уақытта өтуінің тиімді тұстары көп, дейді заңгерлер. Сот актілері онлайн отырсан соң электронды форматқа көшіріледі. Аудио-видео фиксация, которая ведется. Цифрландырудың біздер үшін пайдасы зор. Өйткені әдетте кейбір даулы сот істерін қарау кезінде бірнеше жүздеген беттік деректерді оқуға тура келеді. Ал электронды форматта ұсынылған құжатпен жұмыс деген уақытты да қаржыны да үнемдейді. Алдағы 2 жылда онлайн сот жобасы өлкедегі 10 аудандық сотқа енгізіледі деп жоспарлануда. Бұл президент тапсырмасына сай уақыт пен ресурстарды орынсыз шығындайтын сот рәсімдерін барынша қысқартады. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысынан, хабар 24. Маңғыстау облысында татуластыру орталықтары ашылып жатыр. Мәселен, Шетпе елді мекеніндегі орталық өз жұмысын бір ай бұрын бастаған. Мұндағы кәсіби емес медиаторлар аптасына бір күн ауыл тұрғындарын қабылдайды. Осы өңірдің құрметті азаматтары мен елге сыйлақ сақалдары арыздасқандарды татуластырып, жанұя бірлігін сақтап қалуға күш салып келеді. Бүгінге дейін мұнда 3 азаматтық іс қаралып, соңы тараптардың келісімге келуімен аяқталған. Айта кетейік, бітімгерлер тобын сот саласының ардагері басқарады. Тілшіміз Талғат Исламұлының бейнесюжеті. Тура биде туыс жоқ. Бұл татуластыру орталығындағы кәсіби емес медиаторлардың ұстанымы. Даулы істі қарау кезінде ақсақалдар рулас туыс деген ұғымнан бойларын аулақ ұстайды. Шағымданшы тараптарды мұқият тыңдап, жанжалдың шығу себептерін анықтайды. Бітімгерлер тобын сот саласында 40 жыл еңбек еткен Итемген Атай басқарады. Тәжірибелі заңгер төрелік еткен отырыстан соң ерлі зайыпты шарасып разасқан ауылдықтар қол алысып келісімге келеді. Көп кешікпей бересің енді, кешірдім. Үш баласы бар, екі семья ажырастырған, біз татуласып қолдарын ұстап қазір бірігіп сөйтіп кетті. Бір баласы бар, бір жақ семья келді, семьяның адамдары келді, сөйлестік, араларында ажырап кететін де ештеңе жоқ. Бірақ келіспеушілік болған. Енді оны
түсіндіріп айттық. Біз қайтадан тағы қабылдасамыз, енді тату болдырып, екеуі бір машинаға мініп кетті. Шетпедегі татуластыру орталығы аудан әкімдігінің қолдауымен ашылды. Мұндағы кәсіби емес медиаторлар жергілікті сот мамандарының қызметін жеңілдетіп отыр. Өткен 9 айда қаралған 47 азаматтық істің 15-і бітімгерлер арқылы оң шешімін тапқан. Қазіргі біздің ауданымызда неке бұзу жөнінде істердің көбейіп кетуі нақты себеп болды. 10%-ке жуық азаматтық істер неке бұзу жөнінде болған. Шара қолданғанда ол некесін бұзып, екеуін екі жаққа жіберіп, балдарды жетім қылғаны біздің ұтарымыз жоқ. Жаңағы Итемген Орынбаев деген ақсақалымыз өзі судья болып істеген бұрын көп жылдан бері. Содан кейін бұл және ауылға, мына жастарға, үлкен кісілерге болсын сөз өтімді. Бітімгерлер аудан орталығынан қашық қонған ауылдарды аралауға да әзір. Өйткені әділ төрелік іздеген Сайөтес, Үштаған мен Қызан тұрғындары виртуалды сот қызметіне жүгініп отыр. Осы мақсатта ауыл әкімдіктерінде бөлме бөлініп, компьютер және маманмен қамтылған. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысында тұрғындар үшін салауатты өмір салтымен шұғылдануға барлық мүмкіндік қарастырылады. Бүгінге дейін өңірде стрит воркаут атауымен 90-ға жуық аулада спорттық құралдармен жабдықталған алаң ашылды. Енді аймақтағы белсенді жастар спорттың бірнеше түрі бойынша арнайы федерация құруды қолға алмақ. Любой человек может просто прийти, и не зная какие-то базовые упражнения, просто может прийти и взять по этим картинкам, здесь все тщательно написано, сколько кругов, сколько раз надо делать. Белтемірге тартылудың шебері Мухаммед Жомарт стрит воркаут жобасы Қазақстанда енді қарқын алып келе жатқанын айтады. Соңғы жылдар қарапайым тұрғындар үшін бір уақыт бой сергітіп, спортпен шұғылдануға мүмкіндіктер жасала бастады. Физически неподготовленный человек может прийти. Спортпен бұрын шұғылданбаған кез келген адам осы жерде дайындалуға болады. Арнайы спорт залдарға барып дайындалуға әркімнің мүмкіндігі жоқ. Сондықтан спорт құралымен жабдықталған аулаларды көбейтіп керек. Облыста Мухаммед Тәріздес мыңдаған жасөспірім осындай аулада спортпен шұғылданып жүр. Бүгінгі дейін дене шынықтырудың әртүрлі бағытын насихаттайтын жастардың 16 қоғамдық бірлестігі осы воркаут жобасына бірікті. Ал 90-ның екісіндегі Николай Немчинов кейінгі буынға үлгі болып жүр. Күніне бірнеше рет шақырым жүгіріп, бел темірге тартылып, жаттығудың түр-түрін жасайды. Это необходимо для самых маленьких. Спортпен шұғылдану ол жасқа қарамайды. Оған адам жас кезінен машықтануы қажет. Дені сау шыныққан адам өмірде кез келген қиындыққа төзімді. Аймақтағы атқарушы билік халықтың жаппай спортпен шұғылдануы үшін стрит воркаут жобасын қолдап отыр. Келер жылы өңірде 100-ге жуық аулада спорт құралдарымен жабдықталған алаңдар салынбақ. Қазіргі күннің өзінде Шығыс Қазақстан облысында бізде 89 воркаут алаңы бар. Оның жартысынан көбі тек қана биылғы жылы ашылған болатын, келесі жылға да жоспарлар қойылып отыр. Аулаларды абаттандырып, воркаут алаңдарын салу үшін 2019 жылы облыстық бюджеттен 3 миллиардтан астам теңге бөлінбек. Өскеменнен Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Роман Радионов, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.